Қалай болғанда былай ғой, төрт бұрышты ма бір нәрсе ғой. Ал, жо, Әміре, кім былай, иә, тартып кетсең болды. Кім қалай тартады, солай тартады. Ал, жамағат пен 83-тер. Ал, дайын болсақ, 1, 2, 3. Әміре, дайынсың ба? Дайын. Дайынбыз ғой. Дайын. Ал, 1, 2, екеуінің салмағы бірдей. 3, кеттік, давай! Ей, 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 ей. Оха, оха, оха. Ай, молодец. Базар жоқ, Әміре. Кейіннен оталады екенсің ғой, жеңше сондай ма еді? Аяқ жағы қызық болатын сияқты. Шабала ұрып қоя қазір. Тағы да пардан бар ма? Кеңші, братан, кеңші, братан, кеңші, кеңші. Шабала ұрып қоя қол. 82 бар ма? 82 кім бар? Кет, 82. Шығайық, шығайық. Тағалардан бір жігіт жіберейік. Тағалар бір жігіт. Тағалар. Тағаларға ризамын, же, тағалар болып отыр ғой кәдімгідей. Тағалар бір жігіт жіберейікші, жиеннің тойы ғой, ат салысып, тағалар деген жүгіру керек. Шолпан жақтан бар ма хотя бы? Енді бар ма? Бар ма бір жігіт тағы да? Жігіттер бар ма? Кеттік. Тағы да бір жігіт бар. Мінеке. Бар ма? 82. Қанеке? Мыналардың бәрі 20 мың теңге үшін келген ғой, конкретно айтқанда. 20 мың теңге таусылды, болды, все, бәрі отыр. Бар ма? Қанеке, өзіңіз ба? Жоқ, енді бір жігіт шығайық та енді. Бәке келіңіз. Бәке келіңіз енді, көріңіз. Алла. Ал, дайын болсақ, осыдан жеңгені Әміремен шығамыз. Ал, дайын болсақ, 1, 2, 3, кеттік, давай! Ай, молодец, үйіне дейін апарып тастасай. Тамаша, бүркітке шапалақ ұрып қояйық әнеке. Бар ма желающий? Финал. Әміре против Бүркіт. Не деген, е? Бүркіт деген әнші бар ғой, Әміре ғой аты. Вообще қатысы жоқ қой. Ал 83 против жеңше қалай жотым? Тартысы қалай болып жатыр? Жақсы тартты деген әңгіме жоқ. 1, 2, 3, кеттік, давай! Әне! Әне! Қорғаймын бар асылым, намысым қолдан берме. Стоп, все! Мынауың атқа барып алады екен ғой, оборот, Базар жоқ, енді бұл кісі бәкең шаршап қалды кішкене. Қол соғып қошеметтеп қояйық. Қазақтың баласымын. Бар ма шығатын жігіттер? Ау? Любой ғой. Қатты кетіп бара жатсың, братан. Ендеше бас жүлде, молодец, сен артқа барып тұрып ұрады екенсің ғой кәдімгідей. Тартып тұрып ұрады екенсің ғой кәдімгі. Моторларын тексереміз ғой, тартып тұрып, тартып тұрып. Ал чемпион бас жүлде Әміреге шапалақ ұрып қояйық кәдімгі. Жа, біреу ақша берем деп жатыр еді ғой. Жа, ол кісі енді маған ақша бермеген ұят болады. Әке, қолыңыздағы не? Сол қолыңыздағын бере салыңызшы мына кісіге. Бас жүлде алған. Тартыспақтан бас жүлде алған. Ол да бере салады да, түк түсінбеген адам сияқты. Бас жүлде, чемпион. Қол соғып қошеметтеп қойсақ, Әміреге сыйлық. Братан, мынаны специально беріп отыр. А пырылдағың өшпесін, в общем. Шапалақтарыңызды аямаңыздар. Ой, молодец, тамаша. Каспийін айт дейді, Каспийін, Каспийінді айтып кете сал. Каспийінді айт деп жатыр ғой, Каспийін. Мынау да тұрып кәдімгі айтайын деп жатыр бұлар. Шапалақ артына қарайды, әлі сенбейді. Сонша тартқаным не болды деп. Ол да түсінбейді вообще. Не, Рәке, сіздің тойыңыз болып отыр ғой мына жерде. Жаңа тартыспақ болды, Әміре бас жүлде алды ғой. Иә, қой, сондай болып отыр, в общем. Не, Әміре, ана той анаңнан кішкене алып қалса өзің. Қол соғып қошеметтеп қояйық кәнеке. Бас жүлде, чемпион. Әміре, келе ғой. Келе, кел, кел. Кәдімгідей ренжіп. Саған. Молодец. Көрсетсей көпшілікке. 10 мың теңге шапалақ ұрып қояйық кәнеке. Қалай көңіл күй? Нормально. Конечно, нормально. Екі адам тартасың, еще 10 мың теңге аласың. Рахмет. Рахмет. Қол соғып қошеметтеп қояйық, қадірменді ағайындар, мінекей астан дәмге қарап отырыңыздар.